Келес жылдан бастап еліміздегі дәріханаларда баға бірдей болады. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов өкімет үйінде өткен баспасөз мәжілісінде осылай деді. Ведомство басшысының айтуынша, фармацевтикалық өнім өндірушілер ең алдымен Қазақстан аумағына әкелген препараттарын тіркеп, көтерме бағамен декларациядан өткізеді. Одан әрі бұл өнімдердің өзге 9 елде қаншадан саудаланып жатқандығы анықталады. Кейін министрлік шекті бағаны белгілейді. Осылайша әділ баға қоюға мүмкіндік туады, дейді министр. Тиісті заң жобасы алдағы күзде парламентке ұсынылмақ. Логистические услуги доходят до 25%. Тасымалдау қызмет үшін 25% қосу тым көп. Біз оны 6-7%-ға дейін төмендетуді жоспарлап отырмыз. Себебі логистикалық қызметтің бір бөлігін бірыңғай дистрибьютор өз мойнына алып отыр. Яғни олар дәріханаларға жеткізіп береді. Ал дәріханалар тек сатумен ғана айналыспақ.